Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев Нұрсұлтан Назарбаевтың ел саясатына экс-президент ретінде де, саясаткер ресебінде де араласпайтынын айтты. Спикердің сөзінше, тұңғыш президент кез келген Қазақстан азаматы секілді қоғам үшін маңызды шараларға қатысуға құқылы. Әрі Әшімбаев билік Назарбаевпен кеңеспейді деді. Нұрсұлтан Әбішұлы референдум болған кезде Қазақстан азаматы ретінде референдумға барып өзінің даусын берді. Ол әрбір азаматтың құқығы. Ол кісімен біз ақылдаспаймыз. Ол кісімен ондай ешқандай шаралар жоқ. Мен өйтіп айтқан жоқпын.